Казахстан Республикасының тұңғыш президенті күні қарсаңында Бейнеу, Базой, Шымкент магистральды газ құбырында бірнеше маңызды индустриалдық нысандар пайдалануға берілді. Қызылорда облысындағы Арал, сонда Қазақстан-Қытай магистральды газ құбырының сыжелісінде номер 5-ші және номер 7-ші компрессорлық станциялар онлайн режимде іске қосылды. Технологиялық тұрғыдан іркіліссіз газ тасымалдауға мүмкіндік беретін нысандар Қазтрансгаз компаниясының бірінгі диспетчерлік орталығында іске қосылды. Шараға қатысқан энергетика министрі компрессорлардың инновациялық қондырғы кешенді көмекші жүйелермен жабдықталғанын атап өтті. Қазақстан Қытай магистральді газ құбырының номер 5-ші және номер 8-ші екі компрессорлық станциясын пайдалануға енгізу, С желісін өткізу қабілетін жылына 20 миллиард текше метр газдан 25 миллиард текше метр газға дейін ұлғайтуға мүмкіндік беріп отыр. Бұл ретте А, Б, С, Ус, Үш желісінің жиынтық қуаты жылына 55 миллиард текше метр газды енді құрайтын болады. Осылайша біз транзиттік әлеуетімізді ұтымды пайдалына алдық. Арал компрессорлық станциясы Арал ауданының Сексеуіл кенті маңынан 7 айдың ішінде салынды. Нысанның іске қосылуы елдің оңтүстік өңірлерін үздіксіз көгілдір отынмен қамтуған мүмкіндік береді. Оңтүстікке бүгінгі таңда 10 миллиард газ тасымалдасақ, осы компрессорлар қосылғалы бері 15 миллиард кубқа дейін жеткіземіз. 15 миллиард кубтың жаңағы 5 миллиарды оңтүстікті Қазақстанға кететін болса, қалғаны Қытайға экспортқа кететін жағдайға жетіп отыр. Соның бәрі жаңа елбасы күніне арналып, осы бірінші желтоқсанға арналып жасап келдіріп отырмыз. Жақын арада осы 1-2 жетінің ішінде Қорқыт Ата компрессорлық станциясы да іске қосады. Сонымен бірге тәуелсіздік мерекеміздің қарсы алдында Қараөзек компрессорлық станциясынан бастап Астанаға қарай Сарыарқа магистралды газ құбырының құрылысы басталып, елордамызға көгілдір отын жеткізетін жобаның бастауының куәгері боламыз. Осының бәрі біздің тәуелсіз еліміздің қалай қарқынды дамып келе жатқанының дәлелі. Газ келсе жаз келді деп қабылдайтын өңір тұрғындары үшін көгілдір отынның әлеуметтік маңызы ерекше. Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ірі құбырлық жоба бойында отырған аралдықтар газдың игілігін көргендеріне және жаңа жұмыс орындарының ашылғанына қуанышты. Нөмірі 5-ші және 7-ші екі компрессорлық станциясын пайдалануға енгізу Қазақстан, Түркменстан, Өзбекстан және Қытайды біріктіріп тұрған Орталық Азия Қытай Трансазиялық магистральді аяқтайды. Мемлекеттің энергетикалық қауіпсіздігін арттырған алып жоба аясында бірыңғай газ тасымалдау жүйесі құрылып, және сыртқы нарыққа экспорт көлемін ұлғайтуға жол ашылды. Сарапшылардың пікірінше, ұлттық оператор экономикалық өсімге қол жеткізіп отыр. 2018 жылдың 9 айында Қазтрансгаз компаниясы 693 миллиард теңге пайда тапқан. Түсімдер көрсеткіші өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда 156%-ке артық. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.